Сеул мэриясы Алматыдағы кептелісті реттеуге көмектесетін бірнеше жоба ұсынды, яғни бұл түйткіл Оңтүстік Корея тәжірибесі негізінде шешілу мүмкін. Қазақстандық делегация Дүниежүзілік банктің шақыруымен Оңтүстік Кореяға барып, қоғамдық көлікпен ақылды технологиялар жұмысымен танысты. Қонақтар жүргізушісіз жүретін таксиге отырды. Сеул мэриясында өткен семинардың негізгі тақырыптарының бірі Алматыдағы кептеліс мәселесін шешу болды. Әкімдік қызметкерлердің айтуынша, Қазақстандағы ең ірі қалада 500 000-ға жуық көлік бар. Бірақ басқа аймақтардан келетін машиналарды қоса есептесе, автомобильдер саны 700 000-ға жетеді. Сеул мэриясының өкілдері Алматы жолдарындағы кептеліс мәселесін шешуге болатынын айтты. Мы планируем создавать систему умные светофоры. Қалалық жерлердегі кептелістерді азайту үшін біз ақылды бағдаршам жүйесін құруды жоспарлап отырмыз. Қазір бұл жүйе 98 қиылыста жолға енгізілген датчиктерге негізделіп жұмыс істейтін бағдаршамдарды басқарып тұр. Біз басқа жүйелерді де қарастырып жатырмыз. Олардың бірі бейне камераларды қолдану, яғни автомобильдерді тану жүйесі кептелістерді азайтуға көмектеседі. Егер жолаушылар жеке көліктің орнына қоғамдық көлікті таңдаса, кептеліс азайтуға болады. Ол үшін біз Сеулде әр түрлі инновацияларды енгіздік. Мысалы, кез келген автобуста, метрода, таксиде жол ақысын бір картамен төлеуге болады. Әр автобустың, метро пойызының қай жерде екенін және аялдамаға қашан келетін телефон арқылы көруге болады. Біз сондай-ақ жеке автомобильдердің қалалық орталықтағы кейбір аймақтарға кіруін шектейміз. Егер мұндай саясат Алматыда енгізілсе, менің ойымша автомобиль санын және кептелістерді азайтуға болады.